Қайырлы кеш, сәлеметсіздер ме? Қосылдықты. Қайырлы кеш, сәлеметсіздер ме? Біздің MyCenter.kz Instagram және YouTube Қазақстан оқырмандарымыз, YouTube желісін қолданушыларымыз. Менің есімім Тұрғанбаева Баян Төреханқызы, Батыс өңірінің клиник менеджерімін. Сіздерді бүгін мен Маңғаз Маңғыстаудан қарсы алып отырмын. Бүгінгі тақырыбым биаптронды қосып, ауруды сөндір. Биаптрон аппараты көріп тұрғанымыздай Швейцарияда жасалған бірегей өнім. Биаптрон жарық терапиядағы бірінші таңдау, әлемдік көшбасшы. Биаптронды әлем бойынша 2,8 миллион тұтынушы, қанағаттанарлық пайдаланушы растай алады. Бірегей патенттелген медициналық технология көрінетін және инфрақызыл жоғары поляризацияланған жарық терапиясына негізделген. Биаптрон жарық терапиясы жүйесі терінің әртүрлі қабаттарына жарықтың оңтайлы енуін қамтамасыз етеді. Бұл жасушалардың және зақымданған терінің биостимуляциясының тез жазылуына жеңіл әсерін береді екен. Биаптрон құрылғысының сәулесі жұмыс қалай жасайды? Оны қараңызшы. Биаптронның өзі бірнеше түрі бар. Негізгі 3 түрі бар. Мына жерде жоқ, үлкен стационар биаптрон 1 деген бар, яғни биаптрон 1 деген үлкен атайып тұрған мед орталықтардан қолданылады. Екіншісі биаптрон Pro 1, көріп тұрғанымыздай. Үшіншісі биаптрон Медол, яғни медолды қараңызшы, осылай подставкасымен де қолдануға болады, қосымшалық. Енді қараңыз, бұның қолданысы қалай жұмыс жасайды? Биаптронның сәулесі полихроматикалық толқынның ұзындығы 480 мен 3400 нанометр аралығында. Биаптрон жарық құрылғысында жасушаларға зиян келтіретін ультракүлгін сәулесі жоқ құрылғы. Мән беріңіз, ультракүлгін сәулесі жоқ. Екінші 95%-ға дейін поляризацияланған, яғни зақымдалған тіндерге, мына ткани дейміз бұл, соларға жарықтың енуін тиімділігін арттырады, адамның терісіне. Үшінші, когалентті емес қауіпсіз, яғни мына термин сөзбен айтқанда инвазивті емес және тиімді емдеу процесін қамтамасыз етеді. Және соңғы, төменгі энергия жанама әсерлерсіз тиімді емдеуді ынталандыру, яғни жарықтың тұрақты берілуін 2,4 джойл сантиметр кубқа қамтамасыз етеді. Ең маңыздысы осы биаптрон құрылғыларымыз 60-тан асан елге сертификатталған медициналық құрылғы. Қараңызшы, 60-тан аса елде сертификатталған медициналық құрылғы. Ең ішіндегі маңызды осындай құрылғылардың, баттардың медициналық сертификат алуға істейтін ең мекемесі ол ақш-тағы FDA деген өте керемет мекеме бар екен. Соның да сертификатын алған осы біздің биаптрон құрылғымыз. Және Австрияда TGI деген менің сертификатын тоже алған. Енді бұның сәулелер жөнінде толық айтып кететін болсам, қараңызшы. Бірінші гиперполяризацияланған жарық деп жаңа айтқандай биаптронды келесі оның көрсеткіштері қосымша терапия ретінде бұларды қолдануға болады. Яғни бұлшықеттер мен буындарға ауырсыну болады, бұлшықеттер мен буындардың ауырсыну кезінде қолдануға жеңіл болады екен. Екінші, спорттық жарақаттарды жақсы емдейді.
тез олардың жазылып кетуіне әсерін тигізеді. Әсіресе спортта мына футболда әртүрлі ең азы жеңіл атлетикамен айналысатын адамдардың өздері мына буындары нелер құлағанда не істегенде ауыртып алады ғой. Вот сондай кезде оларға тез жазылуына оң әсерін беретін осы біздің құрылғы. Және шырышты қабатының жараның шырышты қабатының жазылуына, тез жарасын емдеуіне әсер етеді. Тері ауруларын емдеу, яғни безеу, атопатиялық дерматит, экзема, адамның денелерінде псориаз, солардың белгілерін азайтуға әсерін береді. Және қартаюға қарсы процедураларды жүргізуге, косметикалық араласудан кейін оңалтуды жеңілдетеді. Көрдіңіз бе? Иммундық жүйені нығайтады. ОРВИ дейміз ғой, қысқы күндері сондай белгілерін жеңілдетеді, тез жазылуына әсерін тигізеді. Маусымдық эффективті жаңағы адамдарда маусым ауысқан сайын, естіген сайын аллергия қоздырғыштар тудырады, дұрыс па? Аллергия басталатын сол кездерде аллергияның да тез жазылуына әсер етеді. Бұл биотрон құрылғыларын қай салада қолдануға болады? Қазіргі таңда стоматологияда, педиатрияда, дерматология, бізде тағы травматология бар, және хирургияда болады. Әсіресе мен айта кеткім келетіні, осы биотронды дәл осы подставкасы медолды менің бір клиентім бар. Роддомға родзал сөмкесінен осыны алып кетеді. Себебі оның роды кесар тілігімен болады. Плановый болғандықтан ол алып кетеді. Кесар тілігінен кейін міндетті түрде сразу осы подставкасын өзі кроватьта жатқанда қояды тілігінің үстіне. И моментально сондай свежий жаңа жара ғой, жаңа жасалған. Вот соған жақсы тез әсерін бергендіктен ол кісінің өзінің кәдімгі реакциясы, әсері прям сразу мен аяғыма тұрып, кешке уже баламды өзім алып, өзім жүргегін ауыстырып, өзім оңай тұрып, дәретіме барып келем деген отзывы бар. Сондықтан ол 3 баласында да осы биотронмен роддомға кетеді. Өте керемет сондай құрылғы барлық жерде қолданылады. Екінші мен айта кететін, өзім баланың қазір желтуха дейді ғой, сарысы көп болады. Қазіргі таңда балалардың босанған аналары көп біледі. Вот сол сарыны баланың оңай және тез түсіруге көмегін береді. Менің ұлымда 4 күннің ішінде 197-ден билирубины 197-ден 92-ге түскен. Моментальный резко түсу болды. Оның алдында жаңағы әдеттегідей фотолампаны алдыртқанмын, менде жасана болған соң дәрігер соны ұсынғаннан кейін міндетті түрде сол фотолампадан бастағанмын. Бірақ одан ешқандай результат болмай, керісінше күннен күнге көтеріліп бара жатты. Бала себебі ол лампадар жақпайды. Ал биотронды тек осылай қараңыз, оңаймен қосам, осылай тек сәулесі ұйықтап жатса да мен қосып тек ұстай беремін. Өте ыңғайлы, қосып қоямын да, балам да жыламайды, ыңғайлы, өзіме де ыңғайлы. Өте керемет. Және тағы бір өзімнің басымдағы айта кетсем, сол құртақандай шақалақтарымыз жиі ауырып қалады. Дұрыс па? Мұрны бітеді, тұмау болып қалады, үйге кісі келеді, ауадағы микроб, бактерия, вирустардан ол балалар тез ауырып қалады. Себебі олардың иммунитеті қазіргі таңда әлі әлсіз болады. Вот сондай кезде мұрны бітіп, ауру бір басталып жатқан анасы болғанда сезем ғой, байқаймын күнде сол басында жүріп. Сондықтан сол кезде мұрнына сразу міндетті түрде биотрон қосады. 1 минут, 2 минут жеткілікті. Соның өзіне күніне 2-3 процедура қосқанның арқасында мен балама осы күнге дейін 3,5 жастан асты бірде-бірде Құдайға шүкір укол алып көрген жоқпыз, система алып көрген жоқпыз, антибиотик ішіп көрген жоқпыз. Тек осы биотронның күшімен келе жатыр. Осыны шығарған адамға 1000 шүкір деп клиницаторға осылай рахмет айтқым келеді. Осындай кәдімгі мощный аппаратты біздің компанияға алып келіп шығарғанына. Тақырыбын жалғастырайын, сіздерге айтып жатқаным бөлісіп өзімнің ойыммен. Бұл биотронды қай кезде қолдануға болады дейді. Осылай сөндіре салайық. Көріңіздер, кнопкасы оңайды. Қалай қосуға болады? Мына жерде қараңызшы, мына құрылғының өзі басы мен регулировка жасалады. Қалай қойғымыз келеді? Мына жерінде артында плюс минусы бар, и сосын уақытқа қосып қоямыз.
көрдіңіз бе? Сәулесі қалай әсер етеді? Камераға түсіп тұр ма? Сәл қоспай. Міне, бұл әрқайсының айырмашылығы мына линзаларының размерінде. Қазір көрсетейін. Қараңызшы, медолдың диаметрі 5 см. Көрдіңіз бе? Кішкентай. Менің үйімде осы, бірақ мен бұны бір қиналатыным, тұмау боламыз, балдарымызда өзімізде. Сондай кезде мұрныма ұстаймын, аузыма ұстаймын, тамағыма болса тамағым ұстаймын. Ухо, горло, лор связаны деп айтады ғой. Сол кезде міндетті түрде тұмау болса құлағымыз ауырады, құлағымызға тағы ұстаймын. Каждый күні көзім ауырса, көзіме мұрынға кезек ұстап отырамыз да. Сол жері кішкене нелеу, ыңғайсыздау. Бірақ бұның артықшылығы осындай компактный болғандықтан, құртақандай өзінің чемоданыға сонысына салып, мен қай жаққа жолға шықсақ та, семеймен қыдырамыз, бұл ертеңінде жаз бастап барлығымыз бір жақтарға қыдыруға, демалысқа кетеміз, дұрыс па? Отпускаға, вот сондай кезде міндетті түрде мен биатлонды алып кетемін. Себебі мен балаларыммен өзім жүрсем де қай жерде де адам застрахованный емес. Сондықтан биатлон міндетті түрде керек болды. Жаңағындай құлап қаламыз, бір жерін жарақатталып қалды. Ең азы адамдардың арасында қаншалықты қандай күнде бактерия, вирус ауру бар екенін білмейміз. Сондықтан мен көп адамға жерде келгеннен кейін міндетті түрде профилактикалық осыны қосып бір ұстап аламын. Сондықтан бұл керек. Ал бұл проны айтатын болса, проны қараңызшы. Мына медолдың айырмашылығы медолдан. Осы расстояниеге қоятын өзінің белгісі бар, шығатын, және осылай ұстап отырасыз. Қараңызшы, бүткіл менің бетімді полный диаметрін алады, ыңғайлы. Мен жаңа медолмен мұрныма, аузыма, көзіме, құлағыма бір-бірден отырам ғой. Ал мына жерде қараңызшы, полный кәдімгі барлығын ұстауға өте ыңғайлы қалуға. Көрдіңіз бе? Размеріне байланысты болып келеді да. Өте сонысы осы про мощный, сондықтан мынаған қарағанда, медолға қарағанда сондықтан мощный болып келеді. Өте ыңғайлы сол жері. Әсері де өзінің атына сай про болғандықтан мощный болып келеді да. Енді биатронды қолданар алдында өзінің комплексінде осындай оксиспрей деген құрылғысы келеді. Осындай оксиспрей бұл кәдімгі кислородны, яғни горный дейді ғой, таудың суындай. Былай осылай шашамыз, бетімізге, жаңағы ұстайтын жерімізге, құрттай жара болса да, күйген жер болса да, бұл кислородталған, яғни оттегімен қамтамасыз етілген су болғандықтан ешқандай зияны жоқ. Сосын барып биатронды өзімізге сәулесін қосамыз. Тағы да айта кететін, бұл оксиспрей деген қазір міне күн ысып келеді, дұрыс па? Күн салқындап адам ыссы жерден келгенде бір салқын леп керек болып тұрады ғой. Адамды освежать ететін, кәдімгі оятатын осы оксиспрейді бетіңізге бір сеуіп алсаңыз, кәдімгі күшті ашылып қаласыз. Сондай әсері күшті оксиспрей. Мына косметологияға әйелдеріміз тойға баратын кезде жаңағы макияж жасатамыз, соның алдында да осыны сеуіп алсаңыз вообще күшті болады. Тағы да айта кететін, бұл биатронды құртақандай баладан бастап үлкен кісіге дейін қолдана беруге болады. Ешқандай противопоказаниясы жоқ. Тек қана адам қызулап тұрған кезде қызудың үстінде ұстамаймыз. Себебі бұның сәулесі өзі жылы, сондай 37 градустан аспайтын жылы, сондай адамдың қосқанда күшті жылтырады да, сәл. Температурасы бар кезде адам медицинада да ешқандай укол да салмайды, дәрі де бермейді, өзіміздің бетіне қызуын түсіреді температурасын, сосын барып лечение бастайды ғой. Дәл сол сияқты биатронда да сондай қызуын түсіріп, и дальше лечение ұстай бересіз. Өте күшті көмектеседі, кез келген жерде қолдануға болады. Және айта кеткім келгені, ұзақтығын әр адамның жаңағы ауру деңгейіне байланысты болады. 1 минуттан, мысалы, сарысы бар балама мен әр жеріне 1 минуттан ұстадым. Қызулап тұрса, ол жасына байланысты 2 минут, 3 минут, 10 минут, 15 минутқа дейін кете береді. Бір күнгі дозасы адамға жалпы тәулігіне бір ұстағанда 20 минуттан артық ұстауға болмайды.
20 минутқа дейін ғана ұстау керек. Соған